Сіздермен бірге мен Айтбек Жанерке, Тараз қаласы нөмірі 48 орта мектептің 8 Г сынып оқушысы. Әр адамның өмірде маңызды болатын сәттердің бірі әрине де мамандық таңдау. Қазақта айтылған жақсы сөз бар: жар таңдаудан қателеспе, және де мамандық таңдаудан қателеспе. Бұл сөз бекер айтылмаған, өйткені сен солармен өмір бақи жүресің. Және біз сол сөзге құлақ асып, өзімізге жақын мамандық таңдауымыз керек. Әрине, әлемде мыңдаған мамандық бар. Соның ішінде біреуін таңдау әр адам үшін өте қиын деп ойлаймын. Адамдар көптеп ойланып жатады, бірақ біз өзімізге ешкімді таңдамай, өзімізге жақын, өзімізге ұнайтын мамандықты таңдауымыз керек. Өйткені болашақта өкініп қалмас үшін. Білемін, мен басында әртүрлі мамандықты ұнатқанмын, бірақ менің қазіргі армандайтын мамандығым ол туристік гид болу. Туристік гид болу ол менің бұрыннан келе жатқан армандарымның бірі. Жақсы мамандық деп ойлаймын. Тек қана туристік гид болмай, мен тіл аудармашы да болғым келеді. Өйткені екі түрлі жұмысты бір жерде жұмыс істей аласың. Оның өзі бір пайда болады. Және басқа елдерге барып, табиғатты өз көзіңмен көріп, әлемнің 7 кереметтерін тануға не жетсін. Басқа туристерге сол елдің тарихын түсіндіру маған өте қатты ұнайды. Сіздерге де кеңес беремін. Туристік гид болуға да шақырым. Өте жақсы мамандықтардың бірі. Бірақ бұл мамандықты әрбір адам біле бермейді. Сіздермен болған бірге Айтбек Жанерке, сау болыңыздар. Мені тыңдағандарыңыз үшін рахмет.